Телефондардың экраны унитаздан 3 есе лас болып шықты. Көптеген адамдар смартфондарын үнемі жанында ұстап жүреді, туалетке, ваннаға алып кіреді, көшеде сөйлесіп бара жатады, ұйықтаған кезде жастықтың астына қойып қояды. Ал гигиена ережелерін сақтау қайда қалды? Иншурент түгеу мамандары мәлімдегендей, адамдардың 3-тен 1 бөлігі 35% өз телефондарын тазартқыш сүлгімен мүлдем тазартпаған, тазартуға арналған сұйықтықты немесе басқа ұқсас заттарды пайдаланбаған. Әрбір 20 адам өз смартфонын жарты жылда бір рет қана тазалаған. Ұйым қызметкерлері зерттеуге 3 танымал смартфонды iPhone 6, Samsung Galaxy 8 және Google Pixel-ді алып, оларға аэробты бактерияларды, ашытқылар мен саңырауқұлақтарды тексерген. Нәтижесінде телефонның негізгі қолданылатын тетіктері, кері түймешесі, негізгі экран, телефонның артқы беті, микроағзалардың әрбір типінің бірнеше түрлерімен ластанғаны мәлім болды. Бұдан кейін сақтандыру компаниясының қызметкерлері телефондардың ең лас бөліктерін анықтауға кіріскен. Нәтижесінде телефонның экранында шамамен 85 дана микроағза өмір сүретіні анықталды. Салыстыру үшін туалет орнындағы шамамен 24 микроағза, ал компьютердің пернетақтасы мен тінтуірінде шамамен 5 микроағза өмір сүреді. Телефондардың артқы бетінде микроағзалар саны салыстырмалы түрде аз кездеседі. Телефонның артында 30 дана микроағза. Мамандар көптеген адамдар өз смартфонында зиянды микробтардың осындай мөлшерде өмір сүретінін білмейді де екен деп хабарлауда.